Номері 9-шы дәріс. Тақырыбы реестр. Жоспары. Реестр және оның құрылымы. Реестр кілттері. Жүйелік реестр мен басқару. Мәндерді басқару. Реестр және оның құрылымы. Реестр бұл операциялық жүйе мен орнатылған қосымшалардың конфигурация параметрлері туралы ақпаратты сақтайтын орталықтандырылған иерархиялық дерекқор. Реестрге қол жеткізу файлдық жүйеде каталогтермен бірдей рөл атқаратын реестр бөлімдері немесе кілттері арқылы жүзеге асырылады. Қолданушы немесе администратор реестрдің құрамын реестр редакторы арқылы қарай немесе өңдей алады. Ол regedit командасымен шақырылады. Бұдан басқа API функциясы арқылы бағдарламалардан реестрді басқара алады. Реестрдің атау мән жұбында келесі ақпарат сақталады. Операциялық жүйенің нұсқа номері, құрастыру номері және тіркелген пайдаланушы туралы ақпарат. Жүйеде тиісті түрде орнатылған барлық қосымшалар туралы ақпарат. Жүйедегі процессорлардың түрі және олардың саны, жүйелік жад және тағы басқа туралы ақпарат. Жүйенің әрбір жеке пайдаланушысына тән ақпарат. Оның ішінде пайдаланушының негізгі каталогына және қосымшаның қолайлы қолданушы баптауларына қатысты мәліметтер. Қауіпсіздік жүйесіне қажетті ақпарат. Соның ішінде пайдаланушы тіркелу жазбаларының атаулары. Орнатылған қызметтер туралы ақпарат. Файл атауы кеңейтімдері мен олармен байланысты орындалатын бағдарламалар арасындағы сәйкестіктер тізімі. Пайдаланушы файлдың пиктограммасын басқаннан кейін жүйе қолданатын дәл осы сәйкестіктер. Мысалы, doc кеңейтімі бар файлдың оқу Microsoft Word мәтіндік редакторының іске қосылуына әкелуі мүмкін. Желілік адрестерді жергілікті компьютер қолданатын атауларға көрсету. Реестр кілттері. Файлдық жүйе каталогтар мен реестр бөлімдері арасындағы ұқсастықты аңғаруға болады. Әр бөлім өзге бөлімдерді немесе атау мен тізбегін қамтуы мүмкін. Файлдық жүйеге файлдың толық аты бойынша қатынау сияқты реестрге де бөлім аттары бойынша қатынауға болады. Реестрге кіру нүктесі ретінде бірнеше стандартты бөлімдер қызмет етеді. HK Local Machine. Дербес компьютер құрылғылары туралы ақпаратты және онда орнатылған бағдарламалық жабдық туралы мәліметтерді сақтайды. Әр орнатылған бағдарламалар туралы ақпарат бөлімшелерде келесі түрде сақталады. Software, компания аты, өнім аты, нұсқа. HK Users. Бұл бөлімде қолданушылық конфигурацияларды баптайтын ақпарат сақталады. HK Current Config. Бұл бөлімде дисплей ажыратылымдылығы немесе қаріп гарнитурасы сияқты параметрлердің ағымдағы баптаулары сақталады. HK Classes Root. Бұл бөлімде файл атаулары мен кластар сондай-ақ аттары белгілі бір кеңейтімдері бар объектілерге қатынау үшін қабықша пайдаланатын қосымшалар арасындағы сәйкестікті белгілейтін бағынысты жазбалар бар. Бұл бөлімде Microsoft әзірлеген компоненттік объектілер моделінің Component Object Model COM жұмыс істеуі үшін қажет барлық бөлімдер бар. HK Current User. Бұл бөлімде пайдаланушы анықтаған ақпарат, соның ішінде орта айнымалылары, принтерлер және қолданушы жүйесіне енгізілген қосымшалардың конфигурациялық параметрлері туралы ақпарат сақталады. Жүйелік реестр мен басқару. Реестрді басқару функциялары атау мен жұптарына қатысты деректерді сұрауға және өзгертуге, сондай-ақ жаңа бөлімшелер мен жаңа атау мен жұптарын құруға мүмкіндік береді. Қолданыстағы бөлімдерді көрсету үшін де, жаңаларын жасау үшін де HK типті дескрипторлар қолданылады. Қажетті мәндерді енгізу керек. Мән түрін, мысалы жолдарға, қос сөздерге немесе олардың параметрлерін орта айнымалылармен ауыстыруға болатын кеңейтілген жолдарға сәйкес келетін бірнеше дайын нұсқалардан таңдауға болады.
реестрдің бөлімшелерін басқару. Қарастыратын функциялардың бірінші рек open key ex. Жүйелік реестр бөлімшелерін ашуға арналған. Алдын ала анықталған резервтік дескрипторлардың бірінен бастап бөлімдер ағашын айналып өтіп, оның кез келген бөлімшесінің дескрипторын алуға болады. Оның синтаксисі мына жерде жазылған. Параметрлері: HK реестрдің ағымдағы ашық бөліміне немесе алдын ала анықталған резервтік бөлімдердің бірінің дескриптор мәніне көрсеткіш. PHK result қайтадан ашылған бөлім дескрипторының мәнін алатын HK типті айнымалыға көрсеткіш. LP subK бөлімше атауы бар жолға көрсеткіш. Бөлімнің атауы жол болуы мүмкін. Мысалы, Microsoft Windows NT current version. 0 мәні HK үшін бөлімнің жаңа көшірмесін ашуға сәйкес келеді. All options параметрінің all options параметрінің мәні 0-ге тең болуы керек. Some desired жаңа бөлімнің қорғаныс деңгейін сипаттайтын қатынау маскасы. Мүмкін мәндерге key all access, key write, key query value және key enumerate subcase мәндері кіреді. Функция сәтті аяқталған жағдайда error success мәні қайтарылады. Кез келген басқа мәнді қайтару қатені көрсетеді. Ашық бөлімнің дескрипторын жабу үшін rec close key функциясы қолданылады. Ол дескрипторды өзінің жалғыз параметрі ретінде қабылдайды. Кез келген бөлімшелерінің аттарын алу үшін rec enum key ex функциясын қолдану керек. Атау мән жұптарын алу үшін екі қосымша функция қолданылады: rec enum value және rec query value ex. Rec set value ex функциясы әртүрлі деректерді реестрдің ашық бөлімінің мән өрісінде сақтайды. Rec enum key ex функциясы find first file және find next file функциялары каталог мазмұнын қалай тізімдейтініне ұқсас жүйелік реестрдің ашық бөлімінің бөлімшелерін тізімдейді. Бұл функция бөлімшенің атын, бөлімше класының атауы бар жолды, сондай-ақ соңғы өзгерістің күні мен уақытын алады. Функцияның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. DW index параметрінің мәні функцияның бірінші шақыру кезінде 0-ге тең орнатылуы керек және әр келесі шақыру кезінде 1-ге өсуі керек. Бөлімнің атауы және оның өлшемі, сондай-ақ класс атауы мен өлшемі бар жол әдеттегідей қайтарылады. Сәтті аяқталған жағдайда функция error success мәнін әйтпесе қате кодты қайтарады. Сондай-ақ rec grade key ex функциясын қолдана отырып жаңа бөлімдер жасауға болады. Жүйелік реестр бөлімдеріне қорғаныс атрибуттарын дәл каталогтар мен файлдар сияқты тағайындауға болады. Оның функциясының жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Мұндағы параметрлер: lp subkey HK дескрипторы көрсететін бөлімде жасалған жаңа бөлімшенің атауы бар жолдың көрсеткіші. LP класс бөлім ұсынатын деректерді сипаттайтын класс атауын немесе объектілі типін қамтитын жолдың көрсеткіші. Көптеген мүмкін мәндерінің бірі rec sz нөлдік таңбамен аяқталатын жол және rec dwar қос сөз. DW options параметрі 0 немесе 2 ерекше мәндердің бірі болуы мүмкін. Rec option volatile немесе rec option non volatile. Тұрақты сақталатын жүйелік реестр ақпараты дискідегі файлда сақталады және жүйе қайта іске қосылғаннан кейін жоғалмайды. Бұл жағдайда жедел жадта сақталған жүйелік реестрдің уақытша бөлімдері қалпына келтірілмейді. Same desired параметр rec open key ex функциясымен бірдей мағынаға ие.
LP security attributes параметрі 0 мәнін қабылдай алады, немесе қорғаныс атрибуттарын көрсете алады. Бөлімге қатынау құқығының параметрлері SAM desired параметріндегі жағдайдағы мәндердің бірдей жиынтығынан таңдалуы мүмкін. LPDW disposition the word типті айнымалы көрсеткіш оның мәні бөлімнің бұрын бар жоғын немесе ол тек жасалғанын білдіреді. Бөлімді жою үшін reg delete key функциясы қолданылады. Оның екі параметрі ашық бөлімнің дескрипторы және бөлімнің атауы. Мәндерді басқару. Реестрдің ашық бөлімі параметрлерінің мәндерін тізімдеу үшін reg enum value функциясы қолданылады. DW index параметрінің мәні функцияның бірінші шақыруы кезінде 0-ге тең орнатылуы керек және әр келесі шақыру кезінде 1-ге өсуі керек. Функциядан қайтарылғаннан кейін аталған параметрдің аты сондай-ақ деректер өлшемі бар жол алынады. Сонымен қатар көрсетілген параметрдің мәні және оның типі алынады. Функцияның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Мұндағы параметрдің нақты мәні lpdate көрсеткіші көрсетілген буферге қайтарылады. Нәтиженің өлшемі lpsv date көрсеткіші көрсететін айнымалыда болады. LPType көрсеткіші көрсететін айнымалыдағы деректер типі әртүрлі болуы мүмкін. Соның ішінде reg binary, reg dword, reg sz және reg expand sz болады. Жүйелік реестрдің деректері типінің толық тізімін жедел анықтамалық жүйеден табуға болады. Барлық параметрлердің тізімделгенін анықтау үшін функцияның қайтарылған мәнін тексеру керек. Нақты параметрді сәтті тапқаннан кейін ол error success-ке тең болуы керек. Reg query value i x функциясы тек оның индексін емес, аталған параметрдің атын көрсетуді талап етуден басқасы дәл осылай әрекет етеді. Бұл функцияны параметр атаулары белгілі болған жағдайда қолдануға болады. Егер параметр атаулары белгісіз болса, reg enum value ix функциясын қолдану керек. Параметр мәнін ашық бөлімге орнату үшін reg set value ix функциясы қолданылады. Ол параметр атауын, мән типін және мән қарайтын нақты деректерді ұсынуы керек. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Соңында аталған мәндерді жою үшін reg delete value функциясы қолданылады. Қорыта келе бұл дәрісте реестр және оның құрылымы, реестрдің кілттері туралы баяндалды. Жүйелік реестр және жүйелік реестрмен басқару және мәндерді басқару туралы айтылды және бұлармен жұмыс істеу үшін қолданылатын API функциялары туралы баяндалды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.